ұстардағы светтің бәрін осы жерде ішінде кәдімгі су толған мына жерде бұның бәрін істетіп қояды біз істеп не компания өздері істеп берді кеткен жерлерін. Шымкент тұрғыны төрт баланың анасы Қасиет Смайылова өзінің пәтерінің жөндеуден кейінгі көрінісін бізге көрсетіп жатыр. Жылдар бойы кезекте тұрған отбасы мұнда өткен жылдың соңында қоныс аударған. Мына төбеде жаңалдегі су ағар бар, соған бетіне сетка қойып берді бірінші. Ол негізі су бізде мусор толып қалған су ағарларға. И содан су тасығанда ішке қарай оны тазалап бетіне сеткісін қойып берді. Және пәтерлердің ішінде мынау обойлар, кеткен обойлар бар еді. Сол осылардың бәрін жабыстырып қайтадан клейлеп мынау линолеумдерді сөйлеп берді. Мына су ағар, потолоктан су ағар. Нұрсат 111 домнан. Еске салайық, Шымкентте 15 мамырда жауған нөсерлі жауыннан Нұрсаттағы 9 қабатты тұрғын үйдің 2 пәтерін су басып қалған. Шатырдан аққан жаңбыр суы тіпті электр жарығы орнатылған қондырғыдан да сорғалап, үйдің ішін малмандай еткен еді. Тұрғындар түсірген видео әпсәтте әлеуметтік желіге тарап, жұртшылықтың жағасын ұстатты. Соңынан бұл жайтқа қаладағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері араласып, түйіннің тарқауына атсалысыпты. Как вы знаете, в начале мердігер кәсіпорын өзіне жүктелген жұмыстарды атқарып шықты. Сондай-ақ тұрғындардың инженерлік жүйеге қатысты сауалдары болатын. Жарықтандыру мен абаттандыру бойынша да сұрап, тиісті жауаптарын алды деп ойлаймын. Құрылыс басқармасының мәліметіне сүйенсек, бұл тұрғын үй 2019 жылдың 90-сында пайдалануға берілген. Яғни 9 қабатты 64 пәтерлі үйді корпорация «Ситистрой» жауапкершілігі шектеулі серіктестігі салған. Ал нысанды құрылыс басқармасы қабылдап алған екен. Су ағардың тұрбаларына мусорлар жиналып қалып, сол себепті пикетілді. Судың ағар жолы пикетіліп, обратный суд крышадан тасыған болатын. Озер. А сонда не тығылған нақтырақ? Жапырақтар, целлофандар, сондай мусорлардан тығылған. Ішкі әрлеу жұмыстарын қалпына келтірдік. Түс қағаздарды, линолеумдерді ауыстырып қалпына келтіріп бердік оны. Мердігер мекеме 9 қабатты тұрғын үйді тағы бір жіті қарап, тексеріп, ондағы құбырлар мен қоқыс жиналатын жерлерге арнайы торлар қойып, олқылықтың орнын толтырдық деп сендіріп отыр.